армысыздар ағайын, жақсы жайсаңдар, құрметтегі жақсылар, теріскейімнің тектілері, бетке ұстар беттілері, армысыз, арма ағайын, бүгінгі форумға қатысушылар және жалынды жастар, баршаңызға Созақ ауданының төрінде Шолаққорған кентінде өтіп жатқан болашаққа мүмкіндік жаңа өмір атты форумға қош келдіңіздер дейміз. Бүгінгі іс-шара Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2024 жылы 2 қыркүйекте халыққа жолдауында айтылған заң мен тәртіп қағидасын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Заң мен тәртіп еліміздің тұрақты дамуының негізгі тірегі екенін баршамыз жақсы білеміз. Осы орайда бүгінгі жиынға көтерілетін мәселелердің әрқайсысы еліміздің болашағына оң ықпалын тигізетініне, әрқайсымыздың өмірімізге жаңа леп, жаңа көзқарас пен жаңа мүмкіндіктер әкелетініне сенімдіміз. Ендеше болашаққа мүмкіндік жаңа өмір атты форумын ашып беру үшін Созақ ауданының әкімі, еңселі еліміздің елағасы Тұрысбеков Мұхит Сексенбайұлын сахна төріне шақырамыз. Қошеметтеріңізге жақсылар.